Сенбілікте орын алған түсініксіз жағдай. Қалаулыларының біріндегі тазалық жұмыстары кезінде тұрғындардың бір бөлігі бастама көтеріп, ағаш бұталарын құс ұяларымен қосып кесіп тастауды ұйғарған. Үй бұзғандардың бұл қылығына қатысты көптің пікірі сан алуан. Бұл 4 секундтық бейне түсірілім жексенбі күні әлеуметтік желілерде қызу талқыланды. Сенбілік кезінде бір топ тұрғын жалдаған жұмысшылар құрылысшылар даңғылы 9-шы үйдің ауласындағы ағаш бұталарын құс ұяларымен қоса отап тастаған. А зачем вы его пилите? Неліктен сіз бұл ағашты кесіп жатырсыз? Ол жерде құстың салған ұясы бар емес пе? Бұл ағаштың ешкімге келтірген зияны жоқ. Неліктен кесесіздер? Мұндай әрекеттер осы маңдағы тұрғындардың басқа бөлігінің наразылығын тудырды. Алайда кейінірек бұл жұмыстар көпшіліктің қол жинауы мен олардың өзара келісімі бойынша жүргізілгені туралы айтылды. Сіздер осы жұмыстарды жүргізуге барлық тұрғындардың келісімін алдыңыздар ма? Келісімді 3-4 адамнан емес, барлық тұрғындардан алу керек. Өкінішке қарай санитарлық мақсатта ағаш кесу аудандық әкімдікте түсіндіргенде ережелерімен реттелмейді. Сондықтан да тұрғындар бастаманы өз қолдарына алады. Нәтижесінде осындай түсініксіз жағдайлар орын алып жатады. Әкімдіктегілердің айтуынша, әрбір тұрғын мен бригаданың санитарлық негізде ағаш кесу кезінде қадағалау мүмкін емес, және бұл олардың міндетіне кірмейді. Аталған үйді күтіп ұстау жұмыстарын жүргізетін мекеме өз қаражатына жаңағы мекемені жалдап талдарды кесу жұмыстарын жүргізген болатын. Аталған жұмыстар біздің тарапымыздан ешқандай немен шектелмейді және де рұқсат етіледі ондай жұмыстарға. Ол жанарту және талдардың жаңағыдай кеуіп қалған бұтақтарын кесу жұмыстары. Ағаштағы құстардың ұясы туралы оқиға әкімдіктегі қызметкерлерді де бейжай қалдырмады. Аталған жұмыстар барысында талдың үстінде құстардың ұялары жаңағыдай ұяланған болатын. Аталған ұяларды енді біз ешқандай ережелерге енгізбегендіктен адамдардың өздерін адами қасиеттеріне сүйенеміз. Екомузейде бұл жағдайда тұрғындар ережелерді бұзбаса да олар заңға қарсы әрекет еткендерін айтады. Экологтардың пайымынша мұндай оқиғаға жеңіл қарау қателік. Разрушение мест обитания. Жануарлар мекендейтін жерлерді бұзу, жануарлар дүниесін қорғау туралы заңмен тыйым салынады. Яғни, бұл адамдар заң талаптарын тікелей бұзып отыр. Уәкілетті органның рұқсатынсыз жануарлардың ұя салатын мекендейтін жерлерімен ештеңе істеуге болмайды. Жандос Бақытұлы, Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Зайц, 5-арна.